Ыңғайлы әрі қол жетімді. Еліміздегі стоматологиялық клиникалар бұлтты технологияларды енгізіп жатыр. Жоба жайлы толығырақ цифрлық Қазақстан бағдарламасының бүгінгі санында. Адамдар тіс дәрігерінің қабылдауына жазылғанда үнемі алаңдаушылық танытып отырады. Себебі емдеу процесі жанға жағымдылық сыйламайды. Кейбіреулер тістерін жылдар бойы емдемей жүре береді. Нәтижесінде ауырсынуға шыдауға мәжбүр болады. Стоматологиялық клиниканың міндеті емделушілер үшін ең қолайлы жағдай жасау. Мұның бәрі дәрігерлердің жұмысын ұйымдастыру мен жоспарлаудан басталады. Бұл жағдайда цифрлық технологиялар олар үшін пайдалы болмақ. Жобаның басты мақсаты жекеменшік стоматологияларға электрондық карта ұсыну. Барлық стоматологияға келген пациенттердің денсаулықтары туралы ақпараттың барлығы электронды түрде сақталу керек. Себебі ол адамның денсаулығына деген бір қателік, стоматологтың жасауы мүмкін қателігін жоят. Сонымен қатар біздің программамыз ол стоматологияның бүкіл жұмысын тездетет. Бүкіл олардың финансовый, экономический склад, қоймадағы материалдарды сақтау барлығы бір системада, бір жерде жинақталынған. Сондықтан бұл система бірінші орында ол жекеменшік стоматологияларды толықты автоматтандыру үшін арналған. Әзірлеушілер осыдан 2 жыл бұрын аталмыш өнімді жасауды қолға алған. Дәл сол уақытта Астана Хаб стартаптар технопаркі акселерация үшін жобаларды қабылдап жатқан. Команда онкологиялық орталыққа медициналық ақпараттық жүйені енгізу бойынша жасап жатқан жұмыспен акселерациялық бағдарламаға қатысуға өтініш берген. Алайда ол жолы өтпеді, тек 3 ай дайындықтан кейін қол жеткізді. Технопаркте олар өз өнімдерін нарыққа дұрыс ұсынуды үйренді. Бүгінде олар әзірлеген бұлтты сервисті еліміздің 76 стоматологиясы қолданып жатыр. Бағдарламаны қолдану арқылы стоматологтар көз алдыларында бүкіл пациенттің историясын көз алдында көріп тұрады. Ол әрине бірінші орында пациенттердің денсаулығы, екінші орында ол стоматологтарға жақсы, себебі қайсы тістке неше ай бұрын емдеді, оған гарантия бар ма жоқ па, формула зуба деген болады. Стоматологтарда сол арқылы олар толығымен көріп отырады, қай тісі қандай жағдайда екенін, рентгенные снимки, фотографии, оның барлығы сол бір пациенттің карточкасында толығымен жинақталады. Зарина Амалдықова тіс дәрігерінің көмекшісі. Бүкіл дәрігерлік кабинеттің жұмысын ұйымдастыру оның міндеті. Бұл қабылдауға қажетті құралдар мен материалдар мен қамтамасыз ету ғана емес. Ол медициналық құжаттаманы қалай жүргізу керектігін білуі керек. Ал бұлтты қызмет оның адал көмекшісі болды. Для меня удобством как ассистента является то, что ассистент ретінде мен үшін бұл бағдарламаның ыңғайлы тұсы жоба толығымен мониторда көрініп тұрады. Яғни келесі пациенттің қашан келетінін және кабинетті қай уақытқа дайындау керектігін біле алам. Клиникада қанша емделушінің бар екенін біліп, тағы да қабылдауға жазуды жоспарлай аламыз. Мысалы, клиникаға келген науқасты деректер базасына енгіземіз. Сонда келесі пациент үшін бос уақыт пайда болады. Дәрігер де өзінің жұмыс кестесін көріп отырады. Бұл бағдарлама іске қосылғанға дейін бүкіл есеп қағаз түрінде жүргізілетін еді. Құжатқа тек клиника әкімшісі ғана қол жеткізе алатын. Бұл да өз кезегінде қолайсыздық тудыратын. Дәрігер қай уақытта қабылдауы бар екенін дер кезінде өзі қарай алмайтын. Наш центр пользуется данной программой с начала этого года. Біздің орталық бұл бағдарламаны жылдың басында енгізді. Содан бері қолданып келеміз. Біз үшін өте ыңғайлы, өйткені емделушінің барлық жеке деректері көрсетіледі. Сондай-ақ қаржылық мәселелер шығып тұрады. Және дәрігер жүйеге кез келген жерден қалаған уақытта кіріп, емделушіні қашан және қай уақытта қабылдайтынын көре алады. Бұл бағдарламаны қолдану өте оңай, еш қиындық туғызбайды. Стоматологиялық клиникаларға арналған бұлтты сервисті әзірлеушілер қызмет аясын кеңейтуге ниетті. Біріншіден, отандық медицинаны цифрландыру үшін басқа да жобаларды іске қосу. Келесі міндет – шетелдік нарыққа шығу. Цифрландыру біздің өмірімізге белсенденіп келеді. Ол тез дамуға мүмкіндік береді. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдық туралы цифрлық Қазақстан бағдарламасынан біле аласыздар.